шымкент қаласының бас мемлекеттік санитарлық дәрігері төлебаев әбдіманап қошқарұлы қазақстан республикасы президентінің екі мың жиырмасыншы жылғы он бесінші наурыздағы нөмір қазақстан республикасында төтенше жағдайды енгізу туралы жарлығы негізінде шымкент қаласының тұрғындарының өмірін және денсаулығын қорғау коронавирустық инфекциямен мен сырқаттанушылықтың таралуына жол бермеу мақсатында қаулы шығарды қаулыда тойханалар түнгі клубтар кальян караоке компьютер клубтары спорттық сауықтыру кешендері соның ішінде фитнес орталықтары тренажер залдар бассейндер монша кешендері балалар ойын алаңшалары мектептен тыс қосымша білім беру нысандары аула клубтары секция және тағы басқа және басқа адамдардың көп жиналатын орындарының жұмысы тоқтатылсын сауда орындарының жұмыстарына шектеу енгізіп санитарлық дезинфекциялық режимдік шараларын күшейту қолды өңдеу үшін санитайзерлер бек, беткейлерді күнде екі реттен өңдеу дезинфекциялық заттарды қолдана отырып ылғалды тазалау жұмыстары бөлмелерді желдету адамдардың көп жиналатын және тіршілікті қамтамасыз ету объектілерінде сауда ойын орталықтары базарлар халыққа қызмет көрсету орталықтары діни мақсаттағы нысандар коммуналдық шаруашылық тамақ өнеркәсібі қоғамдық тамақтану қызмет көрсету әсемдік салоны ателе қонақ үйлер және басқалар денсаулық сақтау оның ішінде дәріханалар және білім беру объектілерінде әр рейстен кейін қоғамдық автокөліктің және қала аралық мақсаттағы автокөліктерге аялдамаларына дезинфекциялық заттарды қолдану арқылы жуу жұмыстары жүргізілсін күніне екі реттен кем емес объектілерде оның ішінде халық көп жиналатын орындарда санитарлық профилактикалық және эпидемияға қарсы іс шаралардың орындалуын күніне екі реттен кем емес бақылау қамтамасыз етілсін жеке гигиенаны сақтауға жуу және антисептикалық құралдарды пайдалану үй карантинін сақтауға өзін өзі оқшаулау және ауру белгілері пайда болған жағдайда медициналық көмекке уақытылы қаралу қажеттілігіне аса назар аудара отырып коронавирустық инфекцияның алдын алу шаралары бойынша халық арасында санитарлық ағарту жұмыстарын күшейту төтенше жағдай режимінде қаулының талаптарының орындалмауы анықталған кезде жауапты тұлғаның тәртіптік жауапкершілігін қарау әкімшілік және қылмыстық іс қозғау шаралар қолданылсын қаулы меншік нысанына қарамастан барлық жеке және заңды толғалардың орындауы үшін міндетті